Елбасының биылғы халыққа жолдауына сәйкес 2019 жылдың жастар жылы деп жариялануын семейлік жастар қолдап отыр. Бұл жас буынның мәселелеріне назар аударып қана қоймай, дарындыларды көпшілікке танытуға мүмкіндік береді дейді олар. Таяуда семей жобалық кеңсесінде Қазақстанның 100 жаңа есімі аталымын иеленген жерлес ақын Ержан Жұмабекпен кездесу өтті. Ержан Жұмабек ақын серпер сыйлығының егер мәдениет саласының үздігі, елбасының 100 жаңа есім жобасының жеңімпазы. Ержан семейде білім алып, алғашқы еңбек жолын қаламызда бастаған. Қазіргі таңда Түркиядағы жоғары оқу орнының докторанты. Елбасы халқына жолдауында 2019 жыл жастар жыл деп атаған болатын. Бұл тегін емес. Себебі елбасының өзі жастарға үлкен үміт артып отыр. Бүгінгі шараны өткізуде мақсатымыз жастарға патриоттық рухты көтеретін, рухани азық алатын, Ержан Жұмабекұлының жырынан, өмірінен бір үлгі алатын кезеңді жастардың бойына сіңірсек деген ниетпен бүгін жастарды жинап отырмыз. Кездесу барысында ұйымдастырушылар ақын жайлы арнайы бейне жазба ұсынды. Ержан Жұмабектің ұстаздары шәкірттерінің толағай жетістіктеріне тоқталып, ақ тілектерін арнады. Жерлесіміз болашақтағы жоспарларымен бөлісті. Аудармаға да бет бұрып жатырмын. Қазақтан үлкен жазушы бар, қазір Көкшетауда тұрады, Жабал Ерғалиев деген. Сол кісінің «Ұлттың күні толғанай» деген кітабын түрік тіліне аударып жатқан жайым бар. Енді басқа да өлеңдер жазып жатырмын. Жастарға айтатын ақылым емес, кеңесім дейін. Еңбек пен төзімге бас ұрған адамның жолы әрқашан ашық болады. Кездесуде студенттер ақынның шығармаларынан жыр шумақтарын оқып, өздерін қызықтырған сауалдарына жауап алды. Жас буын жастар жылына арналған іс-шараның пайдасы зор екенін айтты. Бұл кездесу жастарға үлкен серпіліс береді. Келесі жылғы жастар жылында көптеген ақыл беріп, оларға біраз кеңес беріп, жігерлендіреді деген ойдамын. Кездесу өте керемет деңгейде болып жатыр. Кеш соңында 100 жаңа есім жобасының жеңімпазына алғыс хат табысталды. Ұйымдастырушылар жастарға үлгі болатын өнер мәдениет саласының өкілдерімен тағы да кездесулер өткізуді жоспарлап отыр. Арыстым Адвасова, Аслан Ертісбаев, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы.